Ал Алматыда 78 дана атыс қару жасырылған орын анықталды. Әскери арсенал ұйымдасқан қылмыстық топ мүшелерінен тәркіленді. Қазір бізбен Алматыдан тікелей байланыс қарптесім Қуан Нұрақын шығып тұр. Қуан, қайырлы кеш. Жалпы қанша адам қолға түсті? Толығырақ айтып берсең. Қайырлы кеш, Шерхан. Полицияның хабарлауынша күдіктеленген 5 адам қамауға алынған. Олар қару-жарақты Алматы облысының аумағында жасырған. Ұсталғандардан 2 Калашников автоматы, 2 Макаров және тата жауынгерлік тапаншасы, 3 аңшылық карабин, 2 тегіс сұңғылы Винчестер, 13 шолақ және 53 мылтығы сондай-ақ әртүрлі атыс қаруына арналған 200-ден астам оқ-дәрі тәркіленді. Қазір осы дерек бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталып, сот баллистикалық сараптама тағайындалды. Табылған қару-жарақтың қайдан алынғаны, кімге тиесілі екені анықталып жатыр. Шерхан, біздегі бар ақпарат осы, сөз сізге өзіңде.